Өкшір ханның осы дегені дұрыс па? Кенесарының жеке басында тұрған ештеңе жоқ. Мұның түйені арыда жатыр. Бұл көнегіше болған қырғын қазақтың жүрегіне сарысу болып байланған дерді. Әр сөздің түйіні болады. Бүгін айтқаныңнан ертең таңатын болсаң, ондай сөзде немен бар? Кешегі қатын патшаның кезінде бұл жұрттың абылаймен жасасқан бітімі келісім шарты болған. Міне бүгін сол шарттың барлығы адыра қалды. Үкімет қазақтың жерін тартып ала бастады. Осылайша жер тарылды, қоныс кесілді. Жері жайылымы астың мал аз, ал мал азайса халық кіріптары болады. Ашығы башаршылық ұшырайды. Ата қонысынан айырылған ел осылайша кенесарыны ақ киізге көтеріп хан сайлап тегіс атқа қонды. Сендер бұлғақ деп атайтын зұлмат осылай басталған болады. Сол себепті мен құдайменденің ұлы қоңырқұлжа бастаған төрелер жер қайысқан қол жинап кенесарыға қарсы аттанғанда атымның басын кері бұрдым. Дін қарындасым кенесарымен, өзімнің туған еліммен соғыс алмадым. Себебі мен әуелі алданың құлымын, содан кейін ғана бар ақ патшаның қызметшісі. Тағдырын сеніп тапсырған бодан елді бұлай басынуға болмайды. Бәріне үкіметің өзі кінәлі. Басымды қазір алсаң да айтарым осы. Жеке, маған жаның ашымай ақ қойтын. Көп болса бір қазаққа ит жеккеннен топырақ бұйырар. Кешегі Абылай өлгенде де қазақтың шаңырақ ортасына түскен жоқ.